Армысыздар, аймақтың басты арнасында қорытынды жаңалықтар. Студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Бүгін елімізде сенат депутаттарының сайлауы өтті. Жоғары палатадағы 17 орынға 46 адам үміткер болды. Кандидаттардың екеуі Алматы облысынан. Облыста автомобиль жолдарының сапасы сын көтермейді. Жыл басынан күтіп баптау жұмыстарын мардымсыз атқарған жауаптыларға 4 миллион теңгеден аса айыппұл салынған. Мына участкеге авто жүргізушілерге арналған жол белгілері қойылмаған. Өздеріңіз көріп тұрсыздар. Не үшін қоймадыңыздар? Бізге түсіндіріп беріңіз. Тағы бір отбасының қуанышы, шаңырақ шаттығы. Қарекет қайырымдылық қоры Жаргент қаласында мұқтаж анаға пәтер кілтін табыстады. Қанша уақыт күтті, қанша жерде, каждый күн ұйықтағанда осын айтатынбыз, үйіміз болса деп. Бүгін елімізде сенат депутаттарының сайлауы өтті. Жоғарғы палатадағы 17 орынға 46 адам үміткер болды. Сайлауды 185 байқаушы бақылады. Оның бесеуі халықаралық байқаушылар. Қазір алғашқы нәтиже белгілі. Орталық сайлау комитетінің есебінше сайлаушылардың 93,9% науқанға қатысты. Сенатқа жасы 30-дан асқан, мемлекеттік қызметте 5 жыл өтілі бар. Жоғары білімді ұсынылып отырған аймағында кемінде 3 жыл тұрған Қазақстан азаматы депутат бола алады. Конституция бойынша жоғары палата депутаттары мәслихат мүшелері сайлайды. Сенат депутатының өкілеттілік мерзімі 6 жыл. Мы мониторили сегодня с момента. Бұл сайлауға халықаралық байқаушы ретінде қатысып отырмыз. Өте көп кездесу өткіздік. Кеше Қазақстан орталық сайлау комиссиясында кездесу болды. Нұр-Сұлтан қаласы әкімдігінде де кездесу өткізіп, Қазақстан Республикасы парламенті сенаты депутаттығына кандидаттармен келіссөздер ұйымдастырдық. Нұр-Сұлтан қалалық мәслихатының депутаттарымен әңгімелестік. Ал бүгін сағат 10-нан бері осы жерде жүрміз. Өкінішке орай делегациямыз өте шағын болғандықтан Нұр-Сұлтан қаласынан басқа өңірлерге бара алмадық. Дегенмен сайлаудың демократиялық жағдайда Қазақстан заңнамасына сай өтті деп айтуға болады. Жетісулықтар да парламент сенатының депутатын таңдады. Жастар спорт кешенінде 300-ге жуық мәслихат депутаты келіп саяси науқанға қатысты. Үш жылда бір рет өтетін саяси науқан биыл өзгеше. Дауыс берушілер алдымен дезинфекциялық туннельден өтіп, дене қызуын өлшетіп, қорғаныс құралымен қамтылды. Кейін ғана ғимаратқа кіріп, арақашықтық талабы сақталып, дауыс берді. Сайлауға облыстағы 17 аудан мен үш қаладан 287 мәслихат депутаты қатысты. Айта кетейік, бұл сайлауға тек өңірдегі халық қалаулары ғана дауыс беруге құқылы. Биылғы сайлаудың орны өзінше бөлек болып тұр. Неге десең, әлемде болып отқан мына пандемия көп деген нәрселерге өзінің жаңағы өзгерістерін ендіріп атыр. Барлық қажеттіліктердің барлығы менше болса дұрыс ұйымдастырылған, арақашықтығын сақтап отыр, жағдайларын шешкен, міне ұйымдасқан түрде сайлау өтіп атыр. Халықтың мұңын мұңдап, жоғын жоқтап, жоғары жаққа жеткізіп отыратын осы депутат екенін бәріміз де білеміз. Бүгінгі саяси науқан өте бір осындай бір қиын жағдайда өтіп жатыр, бірақ барлық талаптар сақталған, санитарлық жағдайдың бәріне қатты қадағалап, барлық жағдай жасалынғанына көзіміз жетті. Облыстан парламент сенатына 9 үміткер қатысты. Оның екеуі ғана ақтық сынға жетті. Сұлтан Дүйсенбінов пен Әсет Қыдырманов. Екеуі де өңір дамуына сүбелі үлес қосып жүрген азамат. Халық пен билік арасында беделді қызмет етіп келе жатқан ел қалауына лайық кандидаттар. Жалпы сайлау барлық талапқа сай өтті, дейді сарапшылар. Санаудың нәтижелер туралы хаттамасына сәйкес Дүйсенбіновке 264 таңдаушылар дауыс берді. Қыдырмановқа 21 адам. Екі бюллетен жарамсыз деп танылды. Сайлау нәтижесінде 92% дауыс жинаған мәслихат депутаты Сұлтан Мырзабекұлы жеңіске жетті. Халық қалаулысы әріптестері артқан сенімді ақтайтынын жеткізді. Мадина Берікқызы, Айдос Қалиев, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Кадрлық ауыс-түйіс. Бүгін облыстық тауарлармен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаментіне жаңа басшы тағайындалды. Енді бұл қызметті Ерғали Сыдыманов атқарады. Ол Қарағанды қаласының тумасы, 1970 жылы дүниеге келген. Үш жоғары білімі бар. Еңбек жолын 1987 жылы Жамбыл қаласында жедел жәрдем бөлімінің санитары болып бастаған. 2005-2019 жылдары Алматы облыстық мемлекеттік санитарлық-эпидемиологиялық қадағалау басқармасына жетекшілік етті. Бүгінге дейін Маңғыстау
Маңғыстау облысында бас мемлекеттік санитар лауазымында болды. Шаңырақ шаттығы қарекет қайырымдылық қоры екі баласы бар анаға баспана сыйлады. Панфилов ауданы Жаркент қаласының тұрғыны Ақмарал Қасымбековаға үш бөлмелі үйдің кілтін табыстады. Бұл көптің көмегімен алынған республикадағы 271-ші баспана. Ақмарал Қасымбекованың арқасында тірері де, сүйенері де жоқ. Шын мейірім мен жәрдемге мұқтаж. Күйеуі қайтқалы 11 жыл болыпты. Содан бері жалдамалы үй жалдап, бөтенің босағасын сағалап келген. Баспана тауқыметін бір кісі де ақтартыпты. Енді сіздің өзіңіздің баспанаңыз бар. Сізге осы баспананың кілтін табыстау үшін рұқсат етіңіз. Жалғыз басты ананың көп жылғы тауқыметі таусылды. Осылайша Ақмаралдың бірақ күнде арманы орындалды. Үш бөлмелі үйге кіріп, шаңырағы шаттыққа кенелді. Енді қанша уақыт армандап күтті қой осы күнді. Қанша уақыт күтті, қанша жерде. Каждый күн ұйықтағанда осын айтатынбыз не? Үйіміз болса деп. Енді қуаныштымыз. Енді осы үйден, осы бала шағымды аман есен өсіріп жеткізіп. Осылардың қызығын көрсем, басқа арманым жоқ. Құдайға тәубе, рахмет. Америка тәубе. Балалар қуаныштан тасып жүр. Кең сарайдай өз үйлері болғанына риза. Рахметтерін айтып, бөлмелерді аралап жүр. Жалпы бұл жанияда 4 бала бар. 4-ші де мектеп жасында. Оның екеуі Ақмарал Қазхан қызының туған інісі. Өз қамқорлығын алған. Өйткені бауырларында сұрайтын ешкім жоқ дейді. Әкеме қолғаш жасайым, інілеріме көмектесіп, жұмыс жасап, ләләма көмектесем, үйлі болып атырмыз. Пәтерден пәтерге көшіп жүрмейміз, қуаныштымыз. Сіздерге рахмет, мектепте жақын бұрындағыдай көшіп қонып, шаршап жүрмейміз. Осындай қайырымдылық шараның бір бөлігі боп, осыған қасында ілесіп жүргенімізге өзімізде бақыт болып тұрмыз. Балашағының қуанғанын көріп, кеудемізді бір өзімізді бақыт кернеп бар жатыр. Ризамыз. Қарекет қайырымдылық қоры мұнымен шектелмек емес. 1000 теңгеге бір үй бастамасымен әлі де әлжуаз әлеумет мәселесін шешуге үлес қоспақ. Осымен олар Алматы облысы бойынша 16 отбасына шаңырақ сыйлап шаттандырды. Ал республика бойынша 271-ші үйдің кілтін табыстады. Елдана Серікбайқызы, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Талдықорғанда жақсылықтың жаршысы марафоны ұйымдастырылды. Жетісулық кәсіпкерлер пандемия кезеңінде жұмыссыз қалған көмекке мұқтаж 200 отбасына қайырымдылық көрсетті. Облыстық атамекен палатасы мекемесіне жетісулық кәсіпкерлер жиналды. Олар бұл жолы кеңес алуға емес, көмек көрсетуге келіпті. Әртүрлі саладағы бизнес иелері күш біріктіріп, әлеуметтік әлжуаз топтарға бір кісідей азық-түлік қорабын дайындады. Басты мақсат пандемия кезеңінде табыссыз қалған шаңырақтарға гуманитарлық қолдау көрсету. Қайырымдылық шарамыз кішкене болса да, сол енді мұқтаж жандарға азмаз болса да көмегі болама деген оймен бүгінгі таңда кәсіпкерлердің арқасында 200 қорап жинады. Жақсылықтың жаршысы акциясына қатысушылар 1,5 миллион теңге қаражат жинаған. Өз қалталарынан шығарған ақшаға ең қажетті азық-түлік сатып алып, 200 отбасына таратылды. Солардың бірі Валентина Панарина. Жалғыз бастана қазір 3 баласын өз асырап отыр. Айтуынша, бұл қайырымдылық шарасы оған тап қазір өте қажет болатын. Сіздерге көп-көп рахмет. Сіздердің көмектеріңізді сезініп, жалғыз емес екенімді түсіндім. Пандемия кезінде тығырыққа тіреліп қалғанымыз рас. Қайта үкіметтен берілетін қаражаттан бөлек, осындай еріктілер, кәсіпкерлер қолдап жатыр. Ризамыз, тек жақсылық болсын. Пандемиядағы дағдарысты жеңудің бір жолы бірлікте. Осындай кезеңде бір-бірімізге қолдау көрсету маңызды дейді кәсіпкерлер. Сондықтан олар қол ашық жомарт жандарға үн қосып, жақсылық жасаудан жалықпауға шақырады. Мадина Берікқызы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. 12 тамыз халықаралық жастар күні айтулы датаға орай Талдықорғанда қайырымдылық акциясы өтті. Біз біргеміз фронт кеңсесінің еріктілері қаладағы аз қамтылған көп балалы мұқтаж азаматтарға азық-түлік қорабын үлестірді. Ұн, қант, кеспесінде алғашқы
қажеттіліктерін үйдеге апарып берді. Айта кетсек, еріктілер тобы бүгінге дейін 16 мыңнан аса отбасына көмек көрсеткен, игілікті іске 2 мың жас жұмылдырылыпты. Быйыл облыста автомобиль жолына жауапты мердігер компанияларға 4 миллион тенгеден астам әкімшілік айыппұл салынған. Себебі жолдарды күтіп ұстау талаптарын тиісті деңгейде сақтамаған. Десекте жауаптылар жол жағдайын түзеуге әлі де асығар емес. Осы орайда облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігімен тиісті сала өкілдері Алматы-Өскемен бағытындағы автожолға бірлесе мониторинг жүргізді. Мынау Алматы-Өскемен бағытының 222 шақырымы. Бұл автомобиль жолының салынғанына 5 жыл. Жаңа трассаға асфальт жақсы төселгенмен тозған тұстары да жоқ емес. Ойықтардың ішіне адам сыйып кететіндей. Сонда яқы мұнда жол қапталындағы су арналары да бүлінген. Оның өзі жолдың бұзылуына айтарлықтай қауіп туғызып отыр. Ол жерде су шайып кеткен себебі, мысалы, вода сбросной латки дейді, Б5-ті. Сол мысалы, мусорға толып қалуы мүмкін, қандай жағдайда, мысалы, бір тас тұрып қалуы мүмкін. Сонда су кеп шашырап, жан-жағын шайып, сол себептен ол жерде сондай жағдай туындалды. Бізде өзіміздің гарантин обязательствамыз бар. Сол гарантин обязательствамызда согласно жоспарымыз бар. Сол жоспар бойынша біз жұмысын жүргізіп атырық. Мониторинг тобы Алматы-Өскемен бағытының 229-шы, 226, 250-ші шақырымдарына да барды. Табиғи жағдаяттарға байланысты бұл жерлерде де ойықтар пайда болған. Жамап жасқағанмен сапасы сын көтермейді. Ертең толасы жаңбыр жауса жамалған жердің бәрі суға кетеді дейді жол салушылар. Сондай-ақ бұл орындарда жүргізушілерге арналған тиісті белгілер де қойылмаған. На данном участке... Мына учаскеге авто жүргізушілерге арналған жол белгілер қойылмаған. Өздеріңіз көріп тұрсыздар. Не үшін қоймадыңыздар? Бізге түсіндіріп беріңіз. Получили ордер, согласно по ордеру. Біз рұқсат қағаз алғанбыз. Рұқсатымыз болғандықтан да жол белгілерін алып тастап отырмыз. Уақытша ғой, қайтадан орнына қоямыз. Осы трассамен күн сайын 4,5 мыңнан астам автомобиль өтеді. Көлік полициясының мәліметінше бұл арада соңғы 7 айда 60-тан астам жол көлік оқиғасы болған. Сарапшылар жол апаты көбіне сапасы салынған жолға да байланысты дейді. Бүгінгі уақытта Алматы-Өскемен тас жолында мониторинг жүргіздік. Қорытындысы бойынша кемшіліктер анықталып отыр. Енді осы кемшіліктер бойынша жаңағы қазавтожол мекемелеріне айыппұл салынатын болады. Енді алдағы уақытта біз Райымбек, Нарынқол, Ембеш қазақ, Талғар аудандарына барайық деп отырмыз жоспар бойынша. Алматы-Өскемен бағытындағы автожолға жауапты Қазавтожол ұлттық компаниясы акционерлік қоғамы. Олар 5 жылдан бері аталған трассаға жүйелі түрде тексеру жүргізіп келеміз дейді. Алайда мониторинг тобы ол айтқандарын жоққа шығарып отыр. Нәтижесінде жауапты мердігерлерге 500 айлық есеп көрсеткіш көлемінде айыппұл салынды. Медет Жұмабай, Қайрат Қазтұрған, Жетісу телеарнасы. Алакөлдің айналасы таза болса, туристер көптеп келеді. Осы мақсатта тазалық жұмыстарына айрықша көңіл бөлінуде. Биыл су айдынының маңайына 115-ке жуық қоқыс контейнері орнатылған. Күніне мамандар көмегімен демалыс орындарынан 50-ге тарта текше метр қоқыс шығарылады. Күн сайын Алакөл жағалауына 2,5 мыңнан аса турист келіп тынығады. Әрбірінен түрлі қалдық қалатыны анық. Кейбірі арнайы қоқыс жәшіктеріне тастаса, бірі көл айналасына тастауға құмар. Десе де қазір тұрғындарға барлық жағдай жасалған. Бұрын 80 қоқыс контейнері болса, биыл олардың саны 114. Олар Алакөлдің Ақши көктім ауылдарына қарасты жағалаулардағы демалыс орындарында орнатылды. Бұл аумақта 250-ге тарта туристік нысан жұмыс істейді. Екі мешек, үш мешек шығарамыз. Екі сағаттан жинап отырамыз. Көл айналасындағы тазалық жайы Алакөл сервис серіктестігінің бақылауында. Жеке кәсіпкерлік жергілікті әкімшілікпен биыл келісім шарт жасасқан. Күніне олардың көмегімен 45 текше метр қоқыс қалдығы шығарылады. Көл жағалауларының күнделікті тазалығына 32 жұмысшы, 7 арнайы техника жұмылдырылған. Күніне шуақ машине толтырып шығарылатын. Машине 16 кубтық. Мен көп адам тастамайды, қазір үйреніп қалды. Мусорный бактар қойғаннан кейін бәрі мусорный бакқа кеп тастайды. Енді бірен-саран бар, енді онсыз болмайды, соны тазалап тұрамыз. Мусорды сәнін бөлінген, әдден бөлінген полигонымыз бар. Сол полигонға апарып сүт тастаймыз.
осы ауылдың сұртында. 5 шақырым жерде. Биыл пандемияға байланысты көлге демалушыларды қабылдау бұрынғыдан өзгеше. Келушілерге санитарлық талаптарды сақтау міндеттелген. Оны бақылау үшін ауданда арнайы мобильді топ құрылған. Олардың құрамына СЭС, полиция қызметкерлері, кәсіпкерлік бөлім өкілдері кіреді. Комиссия мүшелері шомылу маусымы басталғалы 10 демалыс орнына айыппұл салған. Біз осы уақытқа дейін 160 туристік объектілерге ашылуға жұмыс рұқсат берегіміз. Биылғы жылының өзі ерекшелігі туристік сезон 20-шы шілдеден басталды. Барлық түсіндірме жұмыстары жүргізілген, но арасында әрине кемшіліктер де бар. Өйткені масканы кию режимдерін бұзылған анықталған. База одағында жұмыс істейтін жұмысшылардың көбінесе солардан масканы кимеу анықталып жатады. Айыппұлдың көлемі 85 мың, жаңағы 30 МРП-дан салынды. Алакөл Жетісудың ғана емес, қазақстандық туризмнің тұмары. Оның көздің қарашығындай сақтап, таза ұстау әр келушінің міндеті. Өйткені айдынның ластануы қоршаған ортаға ғана емес, адамдардың денсаулығына да кері әсерін тигізері анық. Әмина Құдайберген, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы, Алакөл ауданынан. Таза Қазақстан Қапшағай жағалауында жергілікті мамандармен облыстық экология департаменті көл жағалауында акция ұйымдастырды. Мақсат белгілі, қоршаған ортаны ластанудан сақтау. Ондағы демалушыларға эко-еріктілер қоқыс дорбаларымен 100-ге жуық жадынама қағаздарын таратты. Көл жағасының тазалығын сақтау әрбір келушінің міндеті екенін ескертті. Жалпы мұндай таза жағалау науқаны шомылу маусымы аяқталғанша сенбі жексенбі күндері жалғасады. Проводим акцию «Таза Казахстан». Жалпы мұндай «Таза Қазақстан» акциясы елдің барлық өңірлерінде жүргізіліп жатыр. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың бұйрығы негізінде. Қазір шомылу маусымы болғандықтан көбіне көл жағалауында ұйымдастырылуда. Қапшағай, Алакөл, Балқаш жағалауларындағы демалушыларды тазалықты сақтауға шақырамыз. Адамдар өздері қолданған заттардың қатты қалдығын міндетті түрде қоқыс жәшігіне тастауы тиіс. Елімізде оқушыны қолда республикалық қайырымдылық акциясы басталды. Бұл шара қашықтықтан оқу барысында оқушыға компьютер сатып алуға мүмкіндік береді. Осылайша білім және ғылым министрлігімен Атамекен кәсіпкерлер палатасы бірігіп, онлайн басталатын жаңа оқу жылында білім алушыларға қолдау көрсетпек. Қазірдің өзінде қашықтықтан оқу барысында техникасыз отырған 20 мың оқушының тізімі белгілі. Қайырымдылық акциясына барлық қазақстандық отандық кәсіпорындар мен компаниялар меценаттар қатыса алады. Жиналған қаражат компьютерлік техника, ноутбуктер, планшеттер сатып алынады. Мұқтаж оқушылар мен студенттерге берілмек. Компьютерлік техниканы алуға өтінім беру үшін арнайы қолдау еду кезет сайты іске қосылды. Көмек мына тізімдегі балаларға беріледі. Бірінші, мемлекеттік атаулы әлеметтік көмек алуға құқығы бар отбасылардан шыққан балаларға. Екінші, мемлекеттік атаулы әлеметтік көмек алмайтын жан басына шаққандағы балаларға. Үшінші, мүгедек ата-аналары бар балаларға. Төртінші, көп балалы отбасыларынан шыққан әкесі немесе анасы бар балаларға. Облыста жыл басынан бері 33 адам суға кеткен, оның 13-і бала. Бұл бүгінгі күнге дейінгі ғана тіркелген дерек дейді мамандар. Облыстық төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлерінің мәлімдеуінше былтыр 43 адам суға кетіп көз жұмған. Қазір суға шомылуға тыйым салынған аймақтарда карантин ережелерін бұзушылар тыйылмай тұр. Сол себепті су айдындарында құтқарушылар арнайы кезекшілік етеді. Сонымен қатар оқыс оқиғалардың алдын алу үшін жағажайларға 1500-ге жуық ескертпе белгілерін ілген. Жалпы өңірде тек 61 суға шомылу орнына рұқсат етіліпті. Бірақ жабайы жағажайға жиналып суға шомылып жүргендерде аз емес. Сондықтан құтқарушылар полиция қызметкерлерімен бірлесе күнделікті арнайы рейдтік шаралар ұйымдастырып тұрады. Жабайы жағажайлар дейді, сол жерде төтенше жағдайлардың алдын алу мақсатында жеке құрам жаңағы күнделікті сол жабайы жағажайларды патрульдеу жүргізеді. Түнгі патрульдей дейді, қараңғы түскеннен кейін біздің құтқарушылар жағажайлардың барлығын түнде арнайы көлікпен аралап, сол жерде түнде де азаматтардың суға шомылған фактілер тіркеледі. Солармен алдын алу жұмыстарын жүргізіп, жаңағы суға түспеулерін шақырады. Нұрлы жол өткізу пунктіндегі көлік кептелісі қалпына келтірілді. Бұған дейін Қазақстан Қытайға шығар жолда
58 шақырымға созылған жүк көліктерінің ұзын сонар кезегі қалыптасқан. Бұл жағдай көрші елдің пандемияға байланысты өзге мемлекеттерден көліктерді аздап өткізуіне байланысты туындады. Көлік қозғалысының тоқтап қалуына байланысты кеден шекара қызметі полиция бөлімімен белсенді жүргізушілерден құралған жедел топ іске қосылды. Уақытылы қолға алынған іс-шаралар нәтижесінде өткізу пунктіндегі кептеліс тарады. Жағдай тұрақталды. Сонымен қоса жедел топтың көмегімен Қазақстан-Қытай шекарасы арқылы көлікті кедергісіз өткізу үшін паралған күдіктілер ұсталды. Бұл туралы облыстық полиция департаментінің баспасөз қызметі мәлімдейді. Осы очередьте тұрған жүк көліктердің иелері, жүк көліктердің жүргізушілеріне қоғамдық қауіпсіздігін және қамтамасыз ету мақсатында полиция қызметкерлері күндіз-түні патруль жасайды. Және осы жүргізушілердің тұрмыстық жағдайларын жақсарту үшін штабта қойылған мәселелерді әкімшілік өз тарапынан көңіл бөліп, олардың дезинфекциясына және азық-түліктің жеткізуіне жататын орындарына бәріне көңіл бөліп шешім шығарып отыр. Қымбатты көрермен, бүгінге арналған ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Амандықта жүздескенше.